Ассалаумағалейкум. Хабар арнасының эфирінде бетпе-бет. Бетпе-беттің бүгінгі қонағы парламент мәжілісінің депутаты, халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы Мәулен Әшімбаев мырза. Студиямызға қош келдіңіз, Мәулен Сағатханұлы. Рахмет шақырғандарыңызға. Өтіп бара жатқан елдің елеулі оқиғаларының бірі, алдағы жыл атқарылатын жауапкершілігі жоғары істің бірі, Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі атануымыз. Бұл жайында көп айтылды биылдыққа. Елбасы дүние күні тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған салтанатты жиында да бұған арнайы тоқталды. Неліктен бұл мәселеге соншалықты мән беріп отырмыз? Әңгімені осыдан бастайық. Жақсы, бір-екі мәселені айтып кету керек бұл жерде. Біріншіден енді Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне сайлануы ол Қазақстанның бейбіт сүйгіш тұрақтылыққа бағытталған саясатының халықаралық деңгейде мойындалуы деп қарастыру керек біріншіден. Екіншіден бұл жерде айтатын үлкен мәселе бұл енді қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүше болу бұл енді Қазақстанға Қазақстанның қауіпсіздігіне Қазақстанның болашағына тікелей әсер ететін сондай үлкен шара болып отыр. Бұл жерде айтатын мәселе мысалы осы қауіпсіздік кеңесінде Қазақстан 17-18 жылдары 2-3 мәселені көтеруді жоспарлауда. Бірінші мәселе Орта Азиядағы жағдай. Орта Азияның қауіпсіздігі. Орта Азияда терроризммен күресу. Сонымен қатар Ауғанстандағы жағдай. Ауғанстанды қалпына келтіру. Ауғанстанның қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Осы мәселелерге Қазақстан басымдылық беруді жоспарлап отыр. Демек, егер де Қазақстанның айналасында тұрақтылық қалыптасып жатса, егер терроризммен күреске бүкіл әлемдегі мемлекеттер жұмылдырылып жатса, Орта Азияда біраз шешілмеген проблемалар шешіліп жатса, бұның бәрі Қазақстанның қауіпсіздігіне тікелей әсер ететін шаралар. Бір жағынан. Екінші жағынан енді осы қауіпсіздік кеңесінде, енді өздеріңіз білесіздер, 15 мемлекет кіреді. Оның 5-еуі тұрақты мүшелері. Ол енді Ресей, АққШ, Қытай, Франция, Ұлыбритания. Бұл енді тұрақты мүшелер, енді әлемдегі ең мықты, ең беделді сөз жүретін мемлекеттер енді осы ғой. Сонымен қатар 10 тұрақты емес мүше кіреді. Олар да енді әлемдегі бір беделді мойындалған мемлекеттер. Негізі тұрақты мен тұрақты еместің айырмашылығы бар ма мысалы? Сөзін өткізуге келгенде. Енді сөзін өткізуге келгенде әрине тұрақты мүшелердің вето құқығы бар. Мысалы бір шешімдер қабылданып жатса, сол бұл шешімге біз қарсымыз деп вето қоюға мүмкіндігі бар тұрақты мүшелердің. Енді соңғы кезде өздеріңіз білесіздер, осындай жағдайлар болғаны белгілі. Бірақ басқа мәселеге келген кезде барлық мемлекеттер осылай дөңгелек столда отырып, талқылап, бүкіл әлемге қатысты мәселелерге байланысты өз ұсыныстарын беріп, сондай шешім қабылдауға, өз сөзін жүргізуге барлық мемлекеттердің енді құқысы бар. Қауіпсіздік кеңесіне кіретін. Сондықтан енді осындай дүниежүзіндегі ең бір беделді мемлекеттермен бірге отырып, бірге ақылдасып, бірге жұмыс істеп, қарым-қатынастарды сөйтіп бір жаңа деңгейге көтеру арқылы Қазақстан өзінің қауіпсіздігін, өзінің тәуелсіздігін қамтамасыз етуге бір мүмкіндіктер алады. Оның үстіне Орталық Азия елдерінің ішінен қателеспесем біз алғашқы. Орта Азия мемлекеттерінің ішінен біз бірінші рет осы Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне мүше болып отырмыз. Бұл енді Орта Азияда бірінші рет болып жатқан осындай жағдай. Сондықтан енді бұл жерде Қазақстан енді Орта Азия мәселелерін сол көтеруге, сол мәселелерді енді бүкіл дүниежүзінің алдына шығарып, солардың бір шешілуіне түйткі болуға, бір мұрындық болуға сондай бір енді жоспарларды дайындап отыр. Сондықтан енді осындай әлемдегі ең бір беделді мемлекеттермен жақсы қарым-қатынастарды орнатып жатса Қазақстан, бір жағынан мысалы АққШ бар, бір жағынан Еуропа мемлекеттері бар, солармен енді қарым-қатынастарды бір жаңа деңгейге, стратегиялық деңгейге шығарып жатсақ, әрине бұл біздің енді болашақта тәуелсіздігімізді қамтамасыз етудің бір кепілі болатыны сөзсіз. Сондықтан осы біздің Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің мүшесі болуымыз бұл біздің қауіпсіздігімізге, біздің айналамыздағы жағдайдың тұрақталуына, ар жағында біздің тәуелсіздігімізді қамтамасыз етуге тікелей әсерін беретін сондай шешім
болып жатыр. Сондықтан енді осындай бір мүмкіндіктерді, осындай бір жағдайлар толығымен пайдалану керек. Сондықтан бір нақты жоспарлармен келесі жылы Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымында жұмыс істейтін болады. Орталық Азия елдеріндегі нақты 2-3 мәселені қаперге алып отырмын дедіңіз жаңа. Ашып айта аласыз ба? Ол қандай мәселелер? Жалпы енді Орта Азияда терроризм мәселесі өзекті мәселелердің бірі. Өзіңіз білесіз. Бір жағынан. Екінші жағынан экологиялық мәселелер бар. Шешілмей жатқан. Шекарадағы жағдайлар бар. Шешілмей жатқан. Басқа да Ауғанстанға қатысты сұрақтар да бар екені белгілі. Орта Азияға қатысты қауіпсіздік кеңесінің бір арнайы резолюциясын қабылдауды жоспарлап отыр. Енді арнайы резолюцияда осындай мәселелер, соларды шешілуіне не істелу керек, қандай мемлекеттер осыған көмек бере алады деген мәселелер кіргізілу керек. Сондықтан енді осыған байланысты бір нақты резолюция қабылданып жатса, сол резолюцияның негізінде үлкен бір енді саясаттар, үлкен бір жұмыстар жүргізіліп жатты, жобалар жүзеге асырылып жатса, бұл әрине сол Орта Азиядағы қауіпсіздіктің қамтамасыз етілуіне, жағдайдың дұрысталуына бір тікелей әсерін тигізетін болар еді. Бұл жерде тағы да айтатын мәселе, қауіпсіздік кеңесінде бірнеше тұрақты комитеттер бар ішінде. Енді сөйтіп ішінде бір арнайы сұрақтарды қарастыру үшін сондай комитеттер құрылған. Сол комитеттердің үшеуіне Қазақстан төрағалық жасайын деп дайындалып жатыр. Сондай шешім қабылданды. Біріншіден бұл енді Ауғанстанға қатысты комитет. Сол енді специализированный дейді, осы арналған комитет. Сол Ауғанстан мәселесін қарайды, сол жақтың мамандарын тартады, басқа жақтың мамандарын тартып, сонда бір шешімдердің, бір жобаларын дайындап, қауіпсіздік кеңесіне ұсынады. Осындай комитетке Қазақстан төраға болып сайланды. Бұл енді үлкен абырой, үлкен жауапкершілік. Енді бұл жақта осы бағытта үлкен жұмыстарды ұйымдастыруға бір мүмкіндіктер ашылып жатыр. Екінші комитет, бұл енді терроризмге қарсы күреске бағытталған комитет. Бұл енді ISIS деген, енді ISIS ағылшыншасы, ол енді Даиш дейді арабшасы, осы террористік ұйымға қарсы істерді үйлестіретін, ұсыныстарды дайындайтын комитет. ISIS пен Аль-Каидаға қарсы жұмыстарды үйлестіретін осы комитетке Қазақстан төрағалығына сайланды. Үшінші комитет, ол енді Сомали деген енді мемлекетке қатысты, сол жердің проблемаларына, сол ішіндегі жанжалдарды реттеуге бағытталған комитет, енді осыны да Қазақстанға беріп жатыр. Демек, Орталық Азия елдерімен ғана шектеліп қалмаймыз, ауқымы кеңірек. Ауқымы кеңірек. Бұл енді өзіңіз көріп отырсыз, жаңағы Даиш пен Аль-Каидаға қарсы күресетін комитет, бұл енді біраз мемлекеттерге қатысты саясатты үйлестіретін комитет. Өйткені ол бұл мәселе тек қана сол Ауғанстанға, не Орта Азияға тән емес қой, жақын шығыстағы жағдайды көріп отырмыз. Сириядағы жағдайды, Ирактағы жағдайды, Ливиядағы жағдайды, Йемендегі жағдайды мысалы. Германияда үлкен террористік акт болды осы. ISIS-тің енді терроризм ұйымдастырған лаңкестік актісін көрдік, енді үлкен қайғылы жағдай болды. Түркиядағы жағдайларды да біліп отырмыз, көріп отырмыз. Сондықтан енді осындай бір өте бір маңызды комитетке Қазақстан төраға болуы, бұл Қазақстанның біріншіден беделін, екіншіден Қазақстанға деген көрсетіліп отырған сенімді білдіреді. Сондықтан енді осындай бағыттардың айналасында Қазақстан үлкен жұмыстарды ұйымдастыруды мақсат етіп отыр. Сондықтан енді осы бағыттарда біраз жұмыстар 17-ші жылы, 18-ші жылдары жасалады деп сенеміз. Негізі лаңкестіктен де басқа мәселелер бар. Энергетика, азық-түлік, су қауіпсіздіктері мысалы. Осы салаларға біз қаншалықты араласа аламыз? Бұл салаларға да Қазақстан араласуды мақсат етіп қойып отыр. Қауіпсіздік кеңесінің өзінің бір нақты функциялары бар. Ең бір енді басымдылықтар дейді ғой. Ол енді мысалы конфликтлер болса, соларды тоқтату. Бір мемлекеттер енді халықаралық нормаларды, заңдарды бұзып жатса, соларға санкциялар жариялау. Содан кейін терроризмге қарсы күресті ұйымдастыру. Екі мемлекеттің арасында бір жанжалдар туып жатса, соларды тоқтату.
осындай енді мәселелер, бұл енді басымдылықтар қауіпсіздік кеңесінің. Бірақ сонымен қатар, әрине басқа да мәселелерді Қазақстан қарастыратын болады, көтеретін болады. Біріккен ұлттар ұйымының аясында да, басқа халықаралық ұйымдардың аясында да. Бұл жерде енді ауыз толтырып айтатын үлкен енді жетістіктер де жоқ емес сияқты. Мысалға айтсақ, энергетика деген мәселені көтеріп отырсыз. Келесі жылы Қазақстанда Экспо 2017 өтеді. Негізгі тақырыбы осы жасыл энергетиканы дамыту, энергияның бір енді возобновляемый дейді, орысшасы, қазақшасы жаңғырмалы, да? Сондай бір енді энергияның көздерін дамыту. Сондықтан енді осы бағытта да Экспо 2017 бұл енді тек қана сол Қазақстанның бір имиджін көтеретін ғана мәселе емес, бір осындай бір жаңа технологияларды жаһандық деңгейде дамытуына бір әсер ететін бір сондай бір фактор болады деген енді жоспарлар бар. Сондықтан енді бұл Экспо 2017 бұл Қазақстанның жасыл энергетиканы жаһандық деңгейде дамуына бір қосып жатқан үлесі. Азық түлікке келетін болсақ, бүгін енді планетадағы халықтың саны, өздеріңіз білесіздер, 7.5 миллиардқа жақындап жатыр. Халықтың саны күн сайын көбейіп жатыр. Бірақ азық түлікті өндіру процесінде өнімділік ондай тез қарқынмен өсіп жатқан жоқ. Сондықтан осы жыл сайын осы мына азық түліктің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесі өзекті болып келе жатыр. Осыған байланысты Қазақстанда біраз көтеріп отырған ұсыныстары бар, біраз енді бастамалары бар. 2011 жылы елбасымыз Ислам ынтымақтастық ұйымының аясында осындай бір арнайы азық түліктің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін Ислам ұйымын құрсақ па деген ұсыныс жасаған болатын. Сол ұсынысы қолдау тауып, елбасының осындай Ислам мемлекеттерінің арасында азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ететін ұйым құрылып жатыр. Оның штаб-квартирасы Астанада болады. Осындай шешімдер қабылданды. Сол бұл да енді Қазақстанның енді осы бағытта халықаралық деңгейдегі мәселелердің шешілуіне бір қосып жатқан үлесі деп қарастыру керек. Басқа да салаларда осылай ауыз толтырып айтатын енді бір жетістіктер бар сияқты. Сондықтан енді Қазақстанның халықаралық деңгейдегі жұмысы, саясаты тек қана сол терроризммен, тек қана сол енді бір экстремистік мәселелермен ғана шектелмей, бұл енді біраз ауқымды, өзекті, маңызды мәселелерді қамтып жатыр. Әлемдік деңгейдегі кикілжіңдер деп қалдыңыз әлгінде. Жалпы өзіңіз білесіз, Сирия мәселесі Астанада талқылану ықтимал. Сирияда бүгін үлкен трагедия болып отыр. Бұл енді Сирия деген енді бізге де алыс мемлекетіміз шығар, мұсылман мемлекеті. Сирияда бұл жатқан жағдай бұл енді біраз факторлардың шиеленісуінің нәтижесінде, біраз фактордың ықпалының нәтижесінде болып жатқан жағдай. Бұл жерде бәрі қазір араласып кетті Сирияда. Геосаясат та, саясат та, діндердің арасындағы бір қайшылықтар да, көрші мемлекеттердің арасындағы бір проблемалар да, террористер да, оппозиция да, халықтың билікке деген наразылығы да, барлығы осы жерде қазір енді бір араласып, сондай бір қиын жағдай болып отыр Сирияда. Әбден насырға шапты деңіз. Насырға шапты. Енді көріп отырмыз ғой, енді қырылып жатқан халық, қарапайым халық қырылып жатыр. Қаншама адамдар енді бала шаға бар, соларға енді қиын жағдай болып жатыр. Сондықтан енді осы соғысты тоқтату, осы конфликтіге қатысты енді елдің ішіндегі мәселелерін реттеу, бұл енді барлық мемлекеттердің енді алдында тұрған жауапкершілік. Сондықтан осы Сириядағы мәселені бүгін шешу оңай болып жатқан жоқ. Өйткені жаңағы факторлардың әсері бар, геосаясат бар, батыстың мемлекеттері бар, Ресей бар, Иран бар, Сауда Арабиясы бар, басқа араб мемлекеттерінің мүдделері бар. Сондықтан осындай мүдделер бір шиеленісу жағдайында қиын болып жатыр шешуді. Осындай кезде енді Қазақстан осы конфликтіні тек саяси жолмен шешуге болатындығын енді біраз жылдар бойы айтып жүр. Өздеріңіз білесіздер, бірнеше осы раундтары келіссөздердің Қазақстанда өткен болатын. Енді мінекей Ресей мен Турцияның ұсынысы бойынша Қазақстанда
осы бір жаңа форматта келіссөздерді өткізу мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Оған енді елбасы да осы мәселені қолдап отыр. Осындай келіссөздер болып жатса, бұл енді әрине сол жердегі жағдайының тұрақталуына тікелей әсер ететін фактор болар еді. Сондықтан бұл енді Қазақстанның осындай үлкен халықаралық проблемалардың шешілуіне тікелей араласып жатқандығын және Қазақстанды осындай бір проблемаларды шешу кезінде сондай бір беделді мемлекет ретінде тартып жатқандығын көрсететін сондай бір нышан. Сириядағы жағдай дұрысталмай, терроризммен де күресу қиын болады. Сондықтан осы жағында ойлау керек. Егер мысалы терроризммен, ISIS-пен мысалы, Даиш-пен күресу үшін, осы күрес тиімді болу үшін біз енді Сириядағы жағдайды дұрыстауымыз керек. Ішкі қауіпсіздік мәселелеріне оралсақ, заң жобасы лаңкестікке қарсы қабылданғанын білеміз. Талқылаулар кезінде алғашқы нұсқадан қаншалықты өзгерді құжат? Не қосылды, не алынды? Енді біраз өзгерістер енгізілді. Енді өздеріңіз білесіздер, біз бұл заңмен үлкен жұмыс жасадық мәжілісте. Бұл заңды енді ұлттық қауіпсіздік комитеті мен ішкі істер министрлігі дайындап, мәжіліске кіргізгеннен бастап, біз енді бұл жұмысты тек қана сол депутаттармен ғана бірге бұл заң жобасын ары қарай кішкене өзіміз ғана осы заң жобасымен жұмыс істей бермей, біз енді үкіметтік емес ұйымдардың өкілдерін, азаматтық қоғамның өкілдерін, сарапшыларды, партияның өкілдерін тартып бірге жұмыс істейік деген сондай шешім қабылданды. Сөйтіп біз енді жұмыс тобының отырыстарына біраз азаматтарды, азаматтық қоғамның өкілдерін тартып сондай ашық түрде жұмыс істедік осы жобасымен. Біраз ұсыныстар түсті, біраз сында болды, біраз мәселелер де көтерілді. Мәселен енді айтатын болсақ, мына алдын алу мәселелері осы заңда неге толықтай қамтылмаған деген сұрақтарды енді орынды қойды біраз азаматтар. Екінші мәселе енді естеріңізде болса, ішкі миграцияны реттеуге байланысты ішкі істер министрлігінің бір берген ұсыныстары болатын. Тіркеуге байланысты. Мысалы, азаматтар бір 10 күнге бір жерге келіп жатса, 10 күннен кейін сол енді тұрып жатқан үйлердің қандай жағдаймен келсе де, сол тұрып жатқан үйлердің қожайындары соларды тіркеу керек, тіркемесе сондай бір енді бір жауапкершілікке тартылады деген мәселелер естеріңізде бар ма? Осыдан бір-екі ай бұрын енді осыны өте көп талқыладық қой. Осындай мәселелерге байланысты сындар айтылды. Сондықтан біз енді осының бәрін ескеріп, осы заңмен жақсылап тұрып жұмыс істеуге тырыстық. Бұдан басқа мысалы қарапайым адамдар күнделікті өмірде бетпе-бет келетін, кездесетін қандай шектеулер бар, қандай мүмкіндіктер бар заңның аясында? Жақсы. Енді осы заңда үш негізгі бағыт қамтылып отыр. Бірінші бағыт бұл енді террористік, экстремистік қылмыстарға қатысты жауапкершілікті күшейту. Мысалы, егер экстремизм мен терроризмді қаржыландыру бар, соларға бір көмек беру мәселесі бар, солардың бір жұмысын ұйымдастыру мәселесі бар. Егер де осындай бір қылмыстар болып жатса, соған байланысты қылмыстық кодекске де басқа да біздің заңдарымызға біз арнайы баптарды түзеп, кіргізіп, жауапкершілікті күшейттік. Бұл бірінші. Сондықтан енді мысалы бір қылмыстар болып жатса, бұл жауапкершілік өте бір қатал болатынына ешкім күмәні болмау керек, өйткені сондай баптарды біз кіргіздік. Демек, естіген болса, білетін болса, міндетті түрде хабардар ету керек пе сонда, айтпағыңыз? Ондай нормалар жоқ, енді жалпы бұл жерде енді қылмысқа қатысты жауапкершілік. Бұл енді үлкен мәселе, бұны енді біз жан-жақты құқық қорғаушылармен де ақылдастық, бас прокуратурамен де ақылдасып, сондай бір енді нормаларды мен жұмыс істедік. Екінші үлкен бағыт бұл жерде қару жарақтың айналымына контролді күшейту. Енді Ақтөбеде болған жағдайларды еске түсірсек, сол кезде осы мәселелердің біразы қару жарақ магазиндерінде осы қарулардың дұрыс қауіпсіздігі қамтамасыз етілмеуінің әсерінен болды деп айтсақ артық болмайтын шығар.
Егер де сол жерде қару-жарақтың күзетілуі басқаша болса, қауіпсіздігі басқаша болса, мүмкін осы трагедия болмас па еді, болмайтын ба еді дегенді ой келеді ғой. Сондықтан енді осындай болашақта жағдайларды болдырмау үшін қару-жарақтың айналымына контролді күшейту керек. Осы мәселелер заңда қамтылған. Нақты айтқан кезде осы қару-жарақты қалай сақтау керек? Мысалы, сатылатын. Бір адамның, бір семьяның қолында қанша, бір адамның қолында қанша болу керек, мысалы? Қарудың саны. Біз оны төмендетіп отырмыз, азайтып отырмыз. Сонымен қатар, мысалы, сол бір өздерінің бір арнайы фирмалар күзетеді ғой. Соларға деген қандай талаптар болу керек? Талаптар жоғары болу керек. Осы мәселе де қамтылған. Сонымен қатар, мысалы, қаруды қолдануға дайын күйінде емес магазинде ұстау керек деген мәселе де кіргізіліп, осындай да баптар заңға кіргізілді. Сонымен қатар осы қару-жарақ сататын магазиндер, бұл енді тұрғын үйлердің ішінде болмау керек, астында болмау керек. Үлкен бір енді сауда кешендерінің ішінде, спорт кешендерінің ішінде болмау керек. Жеке тұру керек деген де мәселелер кіргізіліп, сондықтан енді бұл жерде айтатын мәселе, қару-жарақтың айналымына біз енді контролді күшейттік осы заңмен. Үшінші мәселе, бұл енді ішкі миграцияны реттеу мәселелері. Бұл жерде енді жаңа айтып кеткен нормаларын біразмен біз жұмыс істедік. Бұл енді біраз енді 10 күн дегенді біз енді көбейттік. Бір айға шейін қазір енді азаматтар қайда барса да енді өз қайда барады, ол енді ешқайда тіркелмейді, өз жұмыстарын жасай береді. Бір айдан кейін, егер мысалы бір басқа қалаға көшіп баратындай болса, жұмысқа тұрып атса, әрине сол өздерінің тұрып жатқан үйлерінде тіркелу керек. Енді ол енді бір халықаралық бір нормаларды біз өзімізде де кіргізіп отырмыз. Бұл жерде енді нақтылап айтатын мәселе, мысалы енді бір енді біздің азаматтар ауылдан қалаға келіп атса, бір пәтер жалдап атса, бүгінгі күні қандай проблема бар? Сол пәтердің иесі сол тұрып жатқан азаматты тіркемейді пәтеріне. Енді қорқыныштары бар шығар, басқасы бар, ойлары бар шығар, тіркемейді. Сонан кейін енді сол ауылдан келген азаматтар сол тіркелмесе, барып мысалы балаларын мектепке берейін десе, мектептер енді сіздің адресіңіз қайда, қайда тұрып жатырсыз, қайда тіркелдіңіз деп сұрайды ғой, солай ғой. Акиматқа барып бір енді кезектерге тұратындай болса, акиматтар да сұрайды ғой, сіздің тұрып жатқан жеріңіз қайда, тіркелуіңіз қайда деп. Мысалы бір енді басқа бір енді денсаулық сақтау бір орындарына, бір поликлиникаға, больницаларға барса, оларды сұрайды ғой, енді қайдан келдіңіз, қайда тұрып жатқан адресіңіз қандай деп. Сондықтан енді осындай мәселелерді реттеу үшін біз енді мына жалға беретін енді пәтерлердің иелеріне, сол сіздерге бір адамдар пәтерлерін жалға алып жатса, соларды сіз тіркейсіздер деген норманы кіргіздік. Бұл енді халыққа жасалып жатқан жағдай деп қарастыру керек. Бұл енді біраз проблемалар шешеді деп сенеміз. Сондықтан енді осындай заңға кіргізген нормаларды бұл енді халықтың бір жерге көшуіне, бір жағына, бір жерден бір жерге баруына, ауылдан қалаға баруына бір шектеу деп қарастырмау керек. Керісінше, осы біз кіргізіп жатқан нормаларды бір халыққа жасалып жатқан мүмкіндіктер бір жағынан, екінші жағынан қауіпсіздікті сақтауға және де осы саланы реттеуге бір бағытталған шаралар деп қарастыру керек. Сондықтан енді осы заңды дайындаған кезде біз енді жан жақты сараптауларды жүргіздік. Азаматтық қоғам өкілдерімен ақылдастық, сарапшылармен ақылдастық, халықаралық тәжірибені біраз сараптадық. Сондықтан енді осы заң бұл енді біздің қауіпсіздігімізге, азаматтардың, халқымыздың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тікелей әсерін тигізеді деп сенеміз. Түсінікті. Студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Алдағы ісіңізге табыс тілейміз. Сіздерге де рахмет. Сонымен бетпе-бет бағдарламасы осымен тәмам. Сау болыңыздар.